Так, бірінші мектеп оқушылары Новосибирскіде олимпиадада болды дейді, содан кері қарай қайтты дейді, Барнаулға автобуспен. Жол жүргізуші не жаңбыр басталғанға дейін оның жылдамдығы қандай болды дейді? 70 километр сағат жылдамдықпен жүрген екен жаңбыр басталғанға дейін. Жаңбырға байланысты ол жылдамдығын 50 километр сағатқа азайтқан екен. 50 километр сағатқа азайтқан екен. Жаңбырдың паласадан өткеннен кейін ары қарай өзінің жылдамдығымен жүрген. Барнаулға 40 километр қалған кезде так, оны қазір өзгерт белгі. Ол жылдамдығын V 3'ten 80 kilometr saat hızlandık kadın. Yani S3 diyeceğim. Ne edip? Söyledim. Özünün belgilengen vaxtında jetken eken. Jağmur jağan vaxtı tap. Jağmur jağan da 50, V2 dedik. Onu zaten T2 deyip yazayım. Jağmur kança vaxt jağdı deydi. Avtobusun ortaşa hızlandığı ne gittin? Так, сколько времени? Яғни жаңбыр жауғандықтан ол жылдамдығын азайтты. Азайтып қалды 50 км сағат. Бірақ қайтадан сол өзінің бұрынғы мәніне келу үшін ол не істеді? Соңғы 40 км-де жылдамдығын 80 км сағатқа арттырған. Түсінікті ғой, иә? Міне осы жерден біз жалпы егер де жаңбыр жаумағанда ол сол 70 км сағатпен жүре берер еді, өзінің уақытысында жетер еді. Сондықтан бұл жерде біріншіден орташа жылдамдық қанша екен бізде? Орташа жылдамдық 70 км сағаттың өзі болады. Жарайды, енді былай істейін онда. Осы жерден бізде мынандай шығады. Жетпіс Т1 қосылған, 50 Т2 қосылған 40. Жетпіс Т1, жетпіс Т2 қосылған 35. Яғни мынаны алып мына жаққа көбейтіп жібердім. Өшін жетпіс Т1, жетпіс Т1 қысқарып кетеді. 50 мен 70-ні 20 Т2 болады. Тең 35-тен мынаны алсақ 5 шығады. Өшеден Т2 тең болады. 5 бөлінген 20. Минут. Яғни 15 минут болады екен. Ну, пландалған уақытысы бізде әрине 70 км сағат болады. Да, келесі есеп. Так, мына жерде бізде мынандай бір график берілген екен, номер 2. Сол графиктен көпірдің ұзындығын тап дейді. Автокөліктер түзу жол бойында бір қалыпты бір жылдамдықпен қозғалады екен. Түзу жол бойында. Тек сол жол бойында орналасқан көпірде бір қалыпты V2 жылдамдықпен қозғалады екен. Көпірге келгенде оның жылдамдығы V2 болып қалады екен. Суретте бір бағытта қозғалған автомобильдің L арақашықтығының T уақытқа тәуелділігінің графигі көрсетілген. L-дің T-ға байланысты график көрсетілген екен. Қазір балдар, сәл. Так, L-дің T-ға байланысты графигі. Осы графиктен көпірдің ұзындығын арттыңдар дейді. Көпірдің ұзындығын мен так. Ну, S деп белгілей салайын. Автомобиль жолмен жүріп келе жатады. Сөйтіп бір жерде көпірге келеді. Мына көпір болсын.
Так, көпірге келгенде ол жылдамдығын азайтады. Бірден азайтады бұл жерде. Автомобиль бізде мынандай кішкентай нәрсе дейік. Автомобильдің қара жолдағы жылдамдығы V1. Көпірге келгенде жылдамдығы оның азайып қалады. Бірден азайтады былай шыққан кезде. V2. Так. Мынау бізде қара жол. Мына қара жолға шыққанда қайтадан не істейді? Ол артты. Сол кезде график бізде берілген екен. Мынау график. Көпірге дейінгі олардың ара қашықтығы. Сонда басында олар мына жерде екі автомобиль келе жатыр мына жерге дейін. Мына автомобиль мына жерде тұрған кезде тура көпірдің басында тұрғанда мына жерге келгенде. Оның екеуінің арасы әлі қанша болады? Екеуінің ара қашықтығы 400 метр. Міне көрініп тұр. Көріндер ме? 400 метр. 400 метр. Енді мынаның жылдамдығы азайып қалады ғой. Мынаның жылдамдығы азайып қалады. Жылдамдығы азайып қалса, мына көпірдің үстімен кетіп бара жатқан кезде, екіншінің ол артынан қуып жете бастайды. Мынау артынан қуып жете бастайды. Сөйтіп, так, мынаны мен кішкене былай төмен салайын сәл. Сөйтіп кішкене уақыттан кейін қараймыз, уақыт қанша секундтан кейін. Мына жерде 10 секундтан басталды, мына 0 болса мына 10 секундтан басталды, ара қашықтық азая бастады. 30 секундқа 20 секунд өткенде мына машина, артқы машина ол кішкене алдыға жүреді. Алдыға жүреді, мына жаққа келеді. Так, мына машина болса ол кішкене ол да алдыға жүреді, бірақ оның жылдамдығы аз ғой. Сондықтан ол анау сияқты көп жүрмейді, ол кішкене азырақ жол жүреді, иә? Кішкене ғана жол жүреді. Сөйтіп екеуінің арасы қайттан азайып қалады да, екеуінің арасы енді 400 метр емес. Қанша болады? 200 метр болып қалады. Міне, оның арасы 200 метр болып қалды. Соңғы аралық бізде қарасақ 200 метр. Ол қанша секундта? 400 мынау бізде 30 секунд уақытта. Ал 400 метр болған қай кезде ол? 10 секунд. 10 секунд уақыт мезетінде болған. 200 метр болғаны бізде ол 30 секунд уақыт мезетінде. Яғни екі ортада қанша секунд өтті? 20. Жиырма секунд уақыт өткен екен осы жерде былай қарайтын болсақ, мына жерде аралық уже бізде 200 метр болып қалды. Так, балалар қазір сәл тұра тұрыңдар. Сөйтіп мына автомобиль көпірдің үстінде жүрген уақытысы қанша? Екінші автомобильдің көпірдің үстінде жүрген уақытысы. Ол көпірге кірген уақытысы мына жерде 10 секундта кірді. 10 секундта екінші автомобиле мына жерде кірді. Өйткені ара қашықтық азая бастайды ғой. Шыққан жері қай жер? Шыққан жері ол уже мына жерде көбейе бастады. Значит, мына екінші автомобиль көпірдің үстімен, көпірдің ұзындығын біз қанша дедік жаңа? S дедік, иә? Мынаны S деп алдық. S. S тең V2 көбейтілген қанша уақыт жүрді? Мына жерден мына жерге дейін. Екінші автомобиль. Иә? Мына жерден мына жерге дейін. Көпірдің үстімен жүрген уақытысы. Қанша? 60, 10-нан 60-қа дейін 50 секунд жүрді. 50 секунд жүрді. S тең V2 көбейтілген T. Ол 1. Енді екеуінің жақындауын, жаңағы мына жерден екеуінің жақындау жылдамдығы қанша бір-біріне салыстырмалы жылдамдығы?
Мысалы мынау 400 метр болса, мына жерде ол қанша жол жүрді? Мына жерде. Мына жерден мына жерге дейін. Бұл бір көбейтілген. Мына как раз мына жерде қараңдар, мынау да көпірге келіп, а мынаның артына жақындай бастайды ғой. Жақындап, жақындап, жақындап мынау мына жерге келген кезде ары қарай тұрақты бола бастады. Мына жерде мен мынаны былай істейін. Так. Мына жерде мен кішкене мына жерді қате жазып қойып, қате істеп қойыппын. Мынау мына жерге келгені ғой уже. Так, мынау бізде мына жерге келеді ғой. Қазір. Так, мына жерде ара қашықтығы 400 метр. Мына жерде мен қате жіберіп қойыппын бұл жерде қазір балалар. Мынау бұл жердікі емес, мынау кішкене мына жаққа барады. Мынау мына жерге дейін келеді. Так, мына жерде қалай істесем екен енді? Мынаны мына жаққа қояйын. Мынау да келіп кіреді негізі көпірге. Тура мынау көпірге кірген кезде мына жерге келгені уже екеуінің арақашы тұрақты болып қалды деген сөз, екеуі де көпірдің үстінде кетіп барады деген сөз. Мынау мына жерге келеді да, а екінші машина болса ол мынаны алып тастайын қайтадан. Былай бояп тастайын. Мынау өшіп қапты ғой менде. Яғни мына машина мына жерден мына жерге көпірге дейін жеткен кезде ол 400 метр жол жүрді. Яғни оның жылдамдығы V1 болса, жүрген уақытысы 30 алынған 10 секунд. Мына жер бізде, иә? Демек ол 20 секунд жүрді. Сол 20 секундта мына машина мына жерден мына жаққа дейін жетті. Ол да 200 метр жол жүрді. Арақашықтық өйткені 200 болып қалды ғой, иә? Ол 30 көбейтілген, тура сондай V көбейтілген 30 мин сом болып қалды. Ол жерде мен V1 тауып алсам болады. V1 қанша болды менде? 420-ға бөлсек 20 метр секундпен келе жатқан екен. Ал V2 болса 10 метр секунд екен. Ал енді V2 белгілі болса, V1 V2-ні тауып алдық. V2 белгілі болса, онда көпірдің ұзындығын тауып алады. Көпірдің үстімен екінші автомобильдің жүрген уақытысы қанша? Мынау екінші автомобиль мына жерде кірді. Мына нүктеде көпірге кірді. Сөйтіп оның жылдамдық азайып қалды да, сондықтан мына артындағы машина оған жақындап келе жатыр. Сонда жақындап келе жатқан кез мынау. Екінші машинаның ара қашықтығы жақындап келе жатыр, жақындап келе жатыр. Екінші машина ол да кірген кезде екеуінің арасы ары қарай бір қалыпты болады. Екеуінің жылдамдығы бірдей болады. Сондықтан екеуінің арасы өзгермейді, өзгермейді. Енді мына машина мына шетке келген кезде ол уже қайтадан жылдамдығы өсіп кетеді де, өсіп кеткенде онымен мына екінші машинамен бірінші машинамен екінші машинаның ара қашықтығын істей бастайды, алшақтай бастайды. Демек мына жерде ол шықты. Мынау екінші машина кіргені, алдыңғы машина кірді, көпірге кіреді. Көпірге кіру деп қояйын. Алдыңғы машина. Алдыңғы. Мынау бізде алдыңғы көпірден шығу. Көпірден шығатын жер. Демек көпірде кіріп шыққанша 50 секунд уақыт жүрді. 50 деген бізде қанша? 60 минус 10. Тең 50 секунд. Көпірдің үстінде жүру уақыты. Көпірде жүру уақыты. Ол екіншісінде де сондай болады. Көпірде жүру уақыты. Ол осындай болады. Сондықтан бізде S неге тең болады? S тең V2 бізде тауып алғанбыз. Ол бізде 10. Көпірдің үстіндегі жылдамдық. 10-ды көбейтем 50 секундке. Тең көпірдің ұзындығы 500 метр екен. Мынау бізде жауап. Көпір ұзындығы. Бір қалыпты қозғалған электричканың
Birinci vagonun başında жолаушы орналасқан. Жолаушы туннелге кірген мезетте соңғы вагонға қарай жүре бастайды. Да туннелден шыққан мезетте тоқтайды. Тура сондай туннелге қайта кірген мезетте жолаушы кері қарай бастап вагонға жүре бастайды да туннелден шыққан мезетте тоқтайды. Бірінші туннелдегі де қарағанда жолаушы екінші туннелде бір вагонға кем жүріп 20% уақыт аз жүрген. Жолаушының вагондарға қатысты жылдамдығы тұрақты деп есептеп, туннелдің ұзындығы қанша екенін анықтаңыз. Номер үшінші есеп бізге берілгені вагондардың ұзындығы 40 метр екен. Пойыздың әр вагонның ұзындығы 40 метр. Так. Енді жүрген уақытысы ол екі бағытта жүреді. Бірінші бір бағытта жүреді, екінші келесі қарама-қарсы бағытта жүреді. Сонда бір вагонға кем жүрген және уақытысы да қанша болған дейді? Дельта Т десем, ол жаңағы дельта Т-міз бізде бірінші турнирге қарағанда екінші турнирге бір вагонға кем жүріп 20% аз уақыт жүрген. Яғни біріншімен салыстырғанда Т2 значит қанша болған екен? Дельта Т 0,12 20% бастап уақыттың 20% яғни бізде жарайды осылай қала берсін әзірге. Бізге тап дейді туннельдің ұзындығын тап дейді. Delta T деген бұл жерде ол T 1 минус T 2. T 1 деген алғашқы туннельде болу уақыт деген. T2 болса T1 деген жолаушының алғашқы туннельде болу уақыты. Ал T2 болса соңғы туннельде болу уақыты. Так, олай болса, T2 неге тең? T2 T1-ге қарағанда 20%-ға кем болған болса, мына жерден, иә, T2 тең 0,08 T1. Бастапқы туннельде, бірінші туннельде болудың, бірінші туннельде болудың 80%-ына тең болады. Бірақ туннельдердің ұзындығы бірдей. Енді мен былай істейін. Мынау бізде туннель болсын. Суретін салайын. Мынау туннель болсын. Туннельге пойыз кіреді. Пойыз, ұзын пойыз. Пойызда бірнеше вагон бар, е? Адам қай жерде тұр? Адам бүйтеді. Адам электричканың қойды. Туннельге кірген мезетте соңғы вагонға қарай жүре бастайды. Адам басында мына жерде тұр. Сөйтіп ол туннельге кіреді да, мынау қозғала бастайды, қозғала бастайды да, туннельден шыққан мезетте контралсы. Мына туннель болса, уже мына пойыз бізде қай жерге жетеді? Бізде. Пойызынан шыққан кезде адам бір қандай да бір жерге келді дейді. Мысалға адам мына жерде емес енді. Ол өткен артқа қарай кетті ғой. Сонда ол қандай да бір мына жерге келді дейді. Мына жерге келді. Туннельдің ең соңғы жағына туннельден шыққан мезетте ол осында келді.
Содан екінші туннельге кірген кезде адам қай жерде тұр? Адам осында тұр ғой. Қайтадан. Қайттан салайын. Ctrl-V. Екінші туннельге кірген кезде уже адам мен бұл жерде мына кішкене көрініп тұрсын. Адам мына жерге келді. Енді екінші туннельге кіргенде адам қай жерде тұр еді? Адам негізі мына жерде тұрған. Сонда мынау поезымыз мына жерге келді дейік. Міне мына жерге келдік. Келгенде туннельге толығымен кірді. Адам мына жерде тұр. Енді сол кезде кірген бетте адам алдыға қарай қозғала бастайды. Алдыға қарай қозғала бастайды. Пойыз туннелден шыққан кезде қандай болады уже? Пойыз туннелден шыққан кезде полный шықпайды енді пойыз адам шыққан кез санаймыз. Өйткені бізге бұл жерде адам туралы айтып жатыр да. Пойыз жалпы пойыз өзі емес адам дейді. Туннелден шыққан кезде тоқтап қалды дейді. Сол кезде адам как раз қанша жүрді дейді? Бір вагон жетпей қалды дейді бастапқы орнына. Бастапқы орнына бір вагон жетпей қалған екен. Сонда адам қай жерде болды? Адам бір вагон жетпей қалды, оның жерде болды. Міне. Міне, осы жерге келеді. Бастапқы орнына, бастапқы орны мына жерде ғой. Бастапқы орны мына жерде қазір. Сарымен салып қояйын. Бастапқы орны мына жерде. Сонда адам как раз соған қанша жетпей қалды дейді? Бір вагон деген L 40 метр жетпей қалды. Көрдіңдер ме? Ал енді былай істейін. Пойыздың жылдамдығы V1 болсын. Адам пойыздың ішімен артқа қарай қозғала бастайды. V2 жылдамдықпен. Сөйтіп қозғала бастайды да, пойыз мына жерге келгенде адам қозғалып мына жерге келеді. Енді пойыз екінші туннельге кіргенде, мынау бізде бірінші туннель. Бірінші туннель. Мынау бізде екінші туннель. Екінші туннельге кірген кезде пойыз былай қарай сол өзінің жылдамдығымен кетіп баратыр V1-мен. Адам болса ол кезде V2 жылдамдықпен пойыздың бағытында қозғала бастайды. Иә? Сонда қарайтын болсақ, мына жерде туннельдің ұзындығы L болса, туннельдің ұзындығы L болса, мына жерден мына жерге дейін жалпы L болса. Адам біріншісінде салыстырмалы жылдамдық қанша болады мына жерге қатысты? Адамның V1 минус V2 болады. Нерде адамның салыстырмалы жылдамдығы? Адамның жерге қатысты мынандай екі нәрсе қозғалып жатқанда салыстырмалы жылдамдық өткен. Жақсы. Салыстырмалы жылдамдығы V тең болады V1 минус V2 болады. Сонда бізде олай болса L тең болады V салыстырмалы 1 деп қояйық. V салыстырмалы 1 көбейтілген жүрген уақытысы болады. T1 болады. Яғни бізде ол бірінші туннельге байланысты. Ал екінші туннельге қатысты мына жерде мынау бірінші туннель болған бізде. Мына жерде екінші туннель ол бөлек есеп иә. Мынау же екінші туннельдегі салыстырмалы жылдамдығы V салыстырмалы 2 тең. Бұл жерде көрдіңдер ме? Екеуі бағыттас қой. Значит, қосылады. Жерге қатысты ол V1 плюс V2 болып кетеді. Мынау пойыз кетіп бара жатыр мысалға 20 метр секундпен. Адам үстінде 5 метр секундпен алдыға жүріп бара жатыр. Демек жерге қатысты ол 25-пен алдыға жылдамырақ кетіп бара жатыр деген сөз. Пойыздан гөрі жылдамдығы үлкендеу иә. Ал бізде пойыздан жылдамдығы аздау болады жерге қатысты. Сонда бізде бұл жерде екінші жолға жүрген туннельдің ұзындығы ол неге тең болады?
Bu salıştırmalı 2 көбейтілген t 2 болады. Сонда бізде мынандай екі теңдеу шықты. Біріншісі l тең v1 минус v2 көбейтілген. Мен сразу t-ны жазайын. Бірден t-ны жазайын. t1 тең l бөлінген v салыстырмалы 1 ол тең l бөлінген v1 минус v2 болады. Екінші t2 тура сол сияқты l бөлінген v салыстырмалы 2 ол тең l бөлінген v1 плюс v2 болады. Ал енді t1 минус t2 неге тең? T1 минус t2 0 минус t2 ол 0,8 t1-ге тең. T2 деген жоқ, оны жазбай ақ қояйын, мен мынаны сразу жазайын. Мынау бізде t2 0,8 t1-ге тең ғой. 0,8 t1-ге. Бұл бір өрнек болса, екінші өрнек енді бізде L бізде 40 метр жетпей қалды дейді сол кезде. Онда бізде адамның пойызға қатысты жылдамдығы V2 ғой. Сонда так. V2. Оны мына жерге, мына жерге жазайын. Адамның қазір мына жердегі былай жүрген жолы қандай да бір X десек, иә? N вагон жүрді десек, қандай да бір, иә? N вагон демей ақ қояйын. Главный бір вагон жетпей қалды. Жарайды, N вагон жүрді дейік, N вагон. Онда N вагон неге тең? N көбейтілген L, bir vagon uzunluğu L olsa, N vagon jürse, N köbütülgen L tem, V2 köbütülgen T1 olur. Al endi mına jerde bolsa, o bir vagon kem jürdü, N minus 1 köbütülgen L olur. E? Bir vagon kem jürdü. O bizde V2 köbütülgen T2 olur. O şeyden iki onu ayırmasını alatın bolsa, onda ne şıkat bizde? L tem, V2 köbütülgen 0,2 tıbır. Tıbır minus t2 şıkadı bu yerde. Tıbır minus t2 deyken şıkadı. Nemese o şerde men L teng boladı V2 köbeytilgen 0,2 tıbır şıkadı. Ne ekeni ayırması ya? Ne jer bölük bizde? Мына екеу мына формуладан шықты. Бұл екеу мына формулалардан шықты. Мына екі формуладан. Мына екі формуладан мына екеу шықты. Мына екеу. Осы жерден былай шешсем болады. Біріншіден 0 t1 тең l бөлінген v2 болады. Қазір балалар, сәл тұра тұрыңдар. Аллергиям қозып кетті. Мына екеуін қатынасын алсам, t1 мен t1 қатынасы мынаның қатынасы 0,8 шығады. Мынаның қатынасы 0,8, мынаның қатынасы l мен l қысқарып кетеді. Үстінде болады v1 минус v2 бөлінген v1 плюс v2 деген шығады. Бұл жерде бізде мынаны жаққа көбейтемін, мына сонда бізде 0,8 v1 қосылған 0,8 v2 тең v1 минус v2 шығады. Сонда мынау v2 мынаған қосылады 1,8 v2 болады. Мынау бізде мынау 0,2 v1 өшеден шығады v1 тең болады 8 v2 шығады. 8 v2. Так, үлкен 9 v2 шығады екен. Өйткені мынау 1,8 ал 0,2 9 v2 шығады. Міне мынандай біз екеуінің ара қатынасын тауып алдық. Мына негізгі формула. Осы қажетті нәрсе бізге қазір. Так, енді осына келіп мен мына жерге қояйын. Мына жерде мен былай істейін. Мына жерге, мына тұрған жерге. Мына t1-дің орнына әкелемін да мен. T1-дің орнына мындай да l бөлінген v2 көбейтілген 0,2 дегенді қоямын. Или мына жерге бәрібір. Иә? Сонда менде былай шығады. L бөлінген v1 минус v2 тең. Мына жерден l мынадан тапсам, мына жерден тапсам, оны былайынан қойып қояйын. Ол t1 тең l бөлінген 0,2 v2 шығады. L бөлінген 0,2 v2
2. Bu şeyden V1'nin oranına 9 V2'ni koyam mında. Sonra mında 8 V2 şağır. Sonra L bölüngen 8 V2 ten boladı. L bölüngen 0 2 V2. O şeyden V2 men V2 kısqarat 8'in jaqqa köbütlet. 8 0 2 köbütsek bizde 40 şağır. Sonra L ten 40 L degen şağır. Ол тең болады 40-ты көбейтем. L дегеніміз бізде 40 метр, сонда 1600 метр. Номер 4-ші сен. Бізге ұзындығы L 1.5 метр таяқша бар екен. Оның үстінде M тең 2.4 килограмм. А оның массасы 2.4 килограмм дейді, осы таяқтың массасы. Оның шетінде шайба жатыр, шайбаның массасы M тең 1.2 килограмм дейді. Ең кем дегенде қандай оған жылдамдық беру керек дейді шайбаға? Чтобы ол доска құлап қалу үшін дейді. Досканың неден шығып тұрған бөлігі H тең 0.5 метр. Дисметр, ал үйкеліс коэффициенті 0.4. А доска столға қатысты қимылдамайды. Бізге табу керек, ең қандай минимал жылдамдық беру керек шайбаға, чтоб мынау доска құлап кету үшін. Так, бізде мына тұрақ көшіп алсайық. Мына мына жерде бізде қай кезде құлайды? Мына негізі мен өзім сала салған болса ғой деймін. Мына стол болсын дейік. Оның үстінде мынандай жіңішке тақтай тұр. Мынау стол бізде. Сонда үстінде бір кішкене шайба тұр. Кішкентай шайба. Шайбаны мен осыған қандай бастапқы бұны жинап қойды. Ол қозғалып қозғалып кетіп не істеу керек? Қозғалып қозғалып кетеді да итер жібергенде. Бір жерге келіп тоқтайды, иә. Бір жерге келеді да тоқтайды. Тоқтағанда бірақ ең соңында айтқандай оның жылдамдығы болмай қалады ол жерде. Бір жерге келіп тоқтады. Мына жерге мен сол даже кішкене былай қарай қояйын. Қандай да бір жерге келіп тоқтады дейік. Қозғалып кетті. Қозғалып кетіп тоқтады. Тоқтаған кезде мынаны алып тастайсыз, неше теппесін. Ол мына жерде мына нүктеге қатысты не пайда болады бізде? Күш момент теңдеу болады. Мынаған төмен қарай қандай күш әсер етеді? MG күш әсер етеді. Мынаның центрінен мына тақтайға төмен қарай MG күш әсер етеді. Сөйтіп мына екі күш бізде қай кезде мына MG күштің күш моменті мына MG күштің күш моментінен үлкен болса, сол кезде не істейді? Мына тақтай мына оң төсіне қатысты мына жаққа қарай не істейді? Ауып құлап кетеді мынау. Мынау жай емес, бұл ауыр. Бұл да ауыр не ғой шай бұл, иә? Ауыр шай. Мынаны бас жібереді, мына жақ көтеріледі де құлап кетеді, иә? Так, мына сол күш теңдеуін жазамыз. Мына жерде мен мына аралықты мен былай дейін. Мына жерде мына жер бізде H дейтін нәрсе.
Nejir aş dedi. Onda nejir aş bolsa bu jerine ketem. Жартысына L бөлінген 2, мына жартысы дәл центрі. Демек, мына L бөлінген 2 минус H. Мына жерге дейін қашты. Ал мынада мына жерге дейін қаштық, бізде қандай да бір X болсын. Онда күш моментінің теңдеуі MG көбейтілген L бөлінген 2 минус H тең MG көбейтілген X. Мынау үлкен не тең болу керек? Жоқ дегенде тең немесе үлкен болу керек. Осы кезде мынау төмен қарай құлай бастайды. Сонда біздің ең шекті мәні x-тің қандай мәні екен? Ең шекті мәні. X-тен m бөлінген m шектік мәні. Шектік мәнін бірден жаза салайын деді. Мен шектік мәнін x деп алайын. Жақсы ма, балалар? Сондықтан мына үлкеніне тең дегенді мен теңге ауыстырып жібердім. Мен теңге ауыстырып жібердім. Көбейтілген l бөлінген 2 минус h болады. Міне мынау бізде x-тің мәні. Демек, шайба сырғанап сырғанап мына жерге осындай қашықтыққа немесе одан кішкене сәл үлкендеу қашықтыққа бару керек, сонда мынау не істейді екен? Құлап кетеді екен. Ал осы кезде мынау мына жерге дейін қозғалып келетін болса, мында шейін қозғалып келетін болса, онда оның жүрген жолы неге тең болады? Мына жерде x болса. Мына жер бізде l минус h-қа тең. Мына жер бізде x-қа тең. Онда жүрген жолы қанша болу керек? S тең L минус H қосылған X. Міне осындай жол жүру керек жоқ дегенде. Ал ондай жол жүру үшін біз енді энергияны сақтау заңын жазамыз. Басында мынау тастың mv0 квадрат бөлінген 2 деген шайбының кинетикалық энергиясы бар. Сол қозғалып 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 барып мына жерде тоқтағанда оның кинетикалық энергиясы соңғы жоқ, энергия жоқ болады. Қайда кетеді ол? Ол кедергі күшінің үйкеліс күшінің жұмысына қарсы жұмыс істейді. Ал үйкеліс күшінің жұмысына кетем. Ол F үйкеліс күшін көбейтесің жүрген жолға. А F үйкеліс күшіне кетем, F үйкеліс. Ол mu көбейтілген mg. Олай болса орнына қойсам mv0 квадрат бөлінген 2 тең болады mu m g s болады. Иә? Осы жерде мен v0 табасам болады. V0 тең болады түбір астындағы 2 2 mu g s ондай болады. Ал s-тің орнына мына шаманы қоямын. Сонда менде ол тең болады түбір астында 2 mu g s-тің орнына мынаны қоямын. L минус h қосылған x деген. L минус h қосылған x-тің орнына m бөлінген m L бөлінген 2 минус h деген. Міне осы бізде есептің жауабы болып табылады. Мен жазайын. V0 тең болады. Тор астында екі мю жи жақшаның ішінде мыналар біріктіріп жіберсем болады жалпы L көбейтілген жақшаның ішінде 1 плюс m бөлінген 2 m алынған h көбейтілген 1 плюс m бөлінген m. Міне осылай мен бір неге келтіре салдым жеке жеке ортақ жақшаның сыртына шығара салып. Мынандай жазу ретінде қалдыра берсем де болар еді. Жалпы айырмашылығы. Орнына қояйық. Мю деген 0,4. 10, анау 4, 8 болады. 8 көбейтілген жақшаның ішінде. 1 қосылған m бөлінген 2 m деген бізде. 1, 2, 2-ні l-ға көбейтсек 3. 3 қосылған, 3 алынған болады. Так, 1 қосылған m бөлінген m деген. Так, m де m-ға 2, мынау 3 болады. 3-ті 0,5-ке өтсек 1,5 болады. 4,5. Тең болады. Мынау 1,5, мына тұбырасында 12-ге тең болады. Тұбырасында 12. Ол тең. 12-ден тұбырасында қанша шығады? Жуықпен. Ол жуықпен 3,200 ғой.
Kaç balık? Üç tonla bir sim mangal yok. Cuk mu? Üç tonla bir metre sim. Cuk mu aslında yok. Gele sesim. Normal bir stik. Bir katnas ıdısı verilgen ekan, katnas ıdısı. Silindir tarzdı. Eki jağı jalpışı suyukmen toldurgan. Olardın beti jeñil porşundarmen jabılgan. Onun audandarı S jäne 3S dide. Ol jäne olar nesiz kozgalat. Çıkanda yükösüz. 3S поршынга бир ауыр жүк дейт, коңуз кеп конупту. Сол кезде ол поршын экинчи поршындан көрө дельта H бийиктикке төмөн карай түшүп кеткен экен. Насколько это большой боже, после того, как жук перелетит, да. Енді ол жук екінші кішкентай поршынға келіп қонатын болса дейді, онда үлкен поршын қанша қашықтыққа жыл жейді дейді. Соны тап дейді. Қанша қашықтыққа қозғалады, соны табуымыз керек. Ну, қозғалатын қашықтығын мен қандай да бір X деп аласыңдар. Міне, басында ол былай тұр. Aslında bulaydır. Da yakın sürdüğü diyeceğim koy. Çiğ diyeceğim. Yakın sürdüğü bilemiz o vermez. Öşüp istedim. Kaçın. Basında o bulayın anıtır. Juk diyeceğim ne? Kongs. Ne kongs bizde? Так, қоңыз мұнда отыр. Қоңызым қойын сияқты болып қалды ғой деймін. Мынау бізде жеңіл поршын дейді. Мынау да жеңіл поршын. Бұл екінші поршын, не? Міне осындай екі поршын. Енді мына қоңыз біреуінен екіншісіне барып қонғанда ұшып ауысады. Мынада тұрған қоңыз ұшып барып мына жаққа ауысып кетеді. Сонда мынау не істейді? Мына жақ төмен түсіп кетеді. Мына жағы. Ой, бұл бәс. Так, бір жағы бізде төмен қарай түсіп кетеді. Мына жер сұйық. Ал мына жақ көтеріліп кетеді. Өйткені жұқ бізде екінші жаққа барып қонады. Мынаны алып алайын да екінші жаққа барып қондырайын. Мынау келеді да мына жаққа келіп қонады. Мына дәу кетті ғой. Мынау тұра береді ғой. Шатасып кетті ме? Мына жақта тұра береді. Ана жақ екінші жақтағысы кетеді. Мынаны өшіріп тастай, мына дәу болса сыймай қалады екен, иә? Точка қылып жасай салайын.
Nerede? Kışkent yani çok bu bir şey. Raporsun bizde Jogar kötülüktü dedi. Üçgeni ana porsiyon tümün çıkıp bizde. Ama porsiyon bursa tümün çıkıp bizde kersin çıkıp. Tümün de bizde ana porsiyon. Ne gidesinler? Bizim canağı kongumuz o şaka gibi oturur. Kongumuz ne şaka gibi oturur. Oğuz mu çak kotor vardı. Nacak kotor bitti. Nacak kotor bitti. Nacak çık gitti kesince. Sonra basında onların dengeyi bizde na burası kökten bir çizikmeyin. Basında onların dengeyi nanday olup durgan idi. Ya? Yeni nacak kotor bitti. Jogarı karay. X kaçtıkta Amla ne istedi? Tümen karaya çıkıp gitti. Tümen karaya kaça kaçıyordu o? Yeni no S bolsa, no 3S bolsa kala öylesin, kala için. Kaç balar? Sen de rol yana verindir. Halil ol. Najak. Necedeki külüm? Necedeki sütün külüm. Sol kayda uçup gidiyor. Мына жаққа ауысады. Мына төмен қарай шыққанда сол сүйек мына жаққа шығып кетеді ғой. Сүйек былай қарай көшеді ғой бізде. Иә. Сол кезде мына көлем мына жаққа кетеді. Демек, ол V бізде неге тең? Мына жақта ол. S көбейтілген мынау қандай да бір H қашықтыққа түсті дейін. S көбейтілген H болады. Ал мына жақта не істеді ол? Үшес көбейтілген x x-қа көтерілді, демек үшес көбейтілген x көлемі. Бұл жерде біз екеуінің арасындағы байланысты тауып алсақ болады. H тең 3x. Так, енді қысымдардың теңдігін жасаймыз. Мында жерде не болып еді? MG бөлінген мынаның ауданы 3S қой бізде. Мынау бізде S. Мына жерде қысым MG бөлінген 3S болса, ол қысым мына жерде немен тең келіп тұр? Мына жерде айырмашылық бізде дельта H. Онда ро су G дельта H мына жердегі судың қысымы, мына жердегі судың қысымы ол мына қоңыздың қысымымен тең келіп тұр. Мынау бірінші жағдайда. Мынау бірінші жағдайдың шығатын көрінеді. Екінші жағдайда шығарыңыздар. Екінші жағдайда қарасақ бізде мына жер неге тең? Мына аралық бізде мына ашқа түскен болса, мына жер неге тең болады? Мына аралық бізде ол мына аштан дельта ашты алып тастағанға дейін дельта аш бізде сондықтан мына жер бізде аш минус дельта ашқа тең иә ол как раз мына жер сонда мына жердегі биіктік бізде мынау кезде былай болады мына қысымы mg бөлінген s болады мына жерде мынандай жағ mg бөлінген s мына жақта қоңыздың қысымы ол тең мына жақтағы ро су жи и оның биіктігі бұл жерде қаншаға тең мына жалпы биіктік мынау ғой бізде мына жер ғой мына жеріміз бізде x мына жеріміз не сонда x қосылған h минус дельта h деген шығады иә міне осындай шама шығады бұл жерден алып мен мына mg бөлінген s ол бізде
3 росу жиделти аш болсо сонун ордуна коем, ошо эки теңдөөдөн менде эмне чыгат? Негизги ошо эки теңдөө. Ошо эки теңдөөдөн мындай чыгат. Росу жи дельта h мына 3'тү мыякка чыгарып жүрөм, көбөйтүлгөн 3. Бул тең mg бөлүнгөн s. А экинчи жагынан mg бөлүнгөн s мынага тең го. Экинчи жактан ал росу g x кошулган h минус дельта h. А асыз деп кетет. Ол 3x-ка тең. Сол ордуна коем. Мына росу g-ди кыскартып жиберем, сонда мына жерде эмне чыгат? 3 көбөйтүлгөн дельта h тең росу g-ди кыскартып кетти. Мына жерде x кошулган h'тын ордуна 3x'ти коем. Бизде мынаны алып мына h'тын ордуна коем. X minus delta h. Delta h'ın ayakı plus delta h bu parat da ol 4 delta h bulam. 4 delta h ten 4 bölü x. Üçün x kaçağı ten buldu? Delta h'a ten bulam. Yani o nesi degen bastapı oranın delta h'a jogarı karay götürüledi ki. Мына жооп x тең дельта h болду. Келесе эсеп. Номер 6-чы эсеп. Да, номер 7-ни карастыра салайын бул жерде. Чыкты ана сүрөт тур экен дайын. Номер 7. Мындай бир ыдыс берилген экен, сол ыдыстын туура жарты бөлүгүн жартысын күйүп тастап, төгүп тастапты да. Сонун пробкадан жаңагы түбүнө дейин качтык h, ал жана бетинен эге дейинги качтык кичинтэй h эле. Сосудту кери айналдырып коёт да ыдысты. Сонда пробкага түшөтүн кысым калай өзгөрөт дейт. Как тыгыздыгы ро g. Так, бизде мындай не берилген. Ро берилген, g түшүнүктүү го энди ал берилген. H h берилген. Кысымды тап дейт. Мен мына кысты. Энди мынаны биз эмне иштейбиз? Терс айналдырабыз дейт. Так, кайсы бул жерде? Кайсы болгон мына? Мына. Бул бизде ошо терс айналдырып тастайбыз дейт. Бирок терс айналдырып тастаганда бул жерде керисинче болуп калат, э? Мына жер бизде ак болуп калат да. Керисинче астыңкы жагы болуп калат. Суунун баары астыңкы жагына кетип калат, э? Керисинче үстүңкү жагы бош болуп калат. Сонда баштапкыда пробка мына жерде турмуш. Мынау бизде пробка деп турган мына жер. Басында мына пробкага эч кандай кысым түшүп турган жок. Пробка деген тыгын го. Тыгын мынау бизде. Мынау э? Мына жерде мынау тыгын.
Екінші жағдайда, бірінші жағдайда ол бізде жердің бетінде тұр бұл жерде плайна. Екінші жағдайда плайна. Сонда сол тығынға түсетін қысым, мына жерде қысым жоқ. Мына жағдайда тығынға ешқандай қысым түспейді. Olmaydı. Ne jağdayda tığınğa kısım boladı. Öyle hani ötüp ketti. Bu jaqta kısım nege teng boladı? Kısım Bu diye buna bizde stüdyonun büyüklüğü ne de oldu? O ne gitti? Aşk mı ise aşk hadi. Aşk mı ise aşk hadi. Zaten P, Rho, G, aşk mı ise aşk. Ya, ne yapacak hayvan Енді қысым өзгерісіне кетем, мында мен тығынға түсетін қысым өзгеріс дейді, дельта. Олай болса. Қысым өзгерісі. Бас соңғы қысымнан бастап қысымды алып тастаймын. Қоя кетейін. Онда ол тең болады. Roji H minus H болады. Болды осы есептің жауабы осы. Бізге тығынға түсетін қысымның өзгерісін тап деп. Е? Соңғы есеп. Номер 6 есеп. Крыльцода дейді, үйінің алдында хозяйка отыр дейді. Ал хозяин тұрақты жылдамдықпен дейді қожайын. Жолмен кетіп бара жатыр. В какой-то момент сидящий рядом с хозяйкой бросается за хозяином и догоняет. Қандай да бір уақыт мезетінде хозяйканың қасында отырған ит жүгіріп қожайынға қарай жүгіреді екен, иә? Оны жетіп алады да, сөйтіп тура сол жылдамдықпен қайтадан хозяйкаға қарай жүгіреді, есік алдында отырған. Сөйтіп ол тыбыр тең 4 минутта барып қайтып келеді. И екінші келе салатта қайтадан тура сондай скоростпен қазайынға қарай жүгіреді. Тағы да оған жете салатта қайтадан бұрмаса кері қарай қайтып келеді. Ол кезде ол оған 2 тең 6 минут уақыт жұмсайды. И үшінші тағы да қожайынға қарай жүгіреді. Оған жете салып кері қарай жүгіреді. Сол Үшінші қандай үш уақытта ол қайтып келеді дейді. Осын тап дейді. Бұл жағдайда. Так, енді мында суретін салайық. Мында хозяйка отырған болсын. Мынау хозяйка болсын. Ит бірінші қожайына қарай жүгіріп барады да, оған қуып жетеді қандай да бір нүктеде. Ал қожайыны бізде мына нүктеде қуып жетпейді. Иә? Ит қуып жетеді қандай жылдамдықпен, қандай да бір в жылдамдықпен дейді. Ал мынау бізде бір у жылдамдықпен кетіп барады. Асып мынау қатты жүреді кішкене. Ит маған бара салады да, и сол жылдамдықпен кері қарай қайтып келеді. Сонда ол барып қайтқанға т1 уақыт жібереді. Енді кішкене сразу келе салады да не істейді? Қайтадан бұрылып, қайтадан қожайынның артынан жүгіреді. Хозяйка отыр есік алдында. Хозяйка ол есік алдында отыр. Дейін
Есік алдында отырған. Шығайда кетпейді. Так, содан екіншісінде уже қожайын бұл жолы не істейді? Қожайын кішкене мынау ит пока барып келгенше ол тағы да біраз жол кетіп қалады ғой. Сондықтан ол қожайынды уже бұл жерден емес, ол басқа жерден қуып жетеді. Басқа жерден қуып жетеді. Ол оған барып қайтқанша қанша уақыт жұмсайды ол кезде? Ол кезде Т2 уақыт жұмсайды. Енді айтады бізде осы үшінші рет келе сап қайтадан кетсе дейді. Онда үшінші рет барып қайтқанға ол қанша уақыт жұмсар еді дейді. Ол үшінші рет уже барған кезде ол тағы да мынау біраз жерге кетіп қалады ғой, иә. Сөйтіп ол барып қайтқанша тағы да бір Т3 уақыт жұмсайды, иә. Сол Т3 уақытты тап дейді. Үшінші барып қайтқанда ол Т3 уақыт жұмсайды. Екіншісінде ол Т2 уақыт жұмсаған, Т2-нің ішін бары қарай жазып қояйын керек. Т2. Осы үшінші уақытта. Сол кезде жүрген жолдарын қарастырайық. Мынау мына жерден мына жерге дейін қанша жол жүреді? Мына жерден мына жерге дейін қанша жол жүреді? Енді мынау мына жерге Т1 уақыт келді да қайттан қайтқанда ол Т1 бөлінген екі уақыт жүреді ғой. Т1 бөлінген екі уақыт. Кері қарай қайтқан кезде былай қарай Т1 бөлінген екі уақыт жүреді да. Қайтадан қуалап бұл жаққа жеткенше былай қарай ол Т2 бөлінген екі уақыт жүреді, иә. Қайтадан жеткенше, өйткені барып қайтқан Т2 болса бір уақытта Т2 бөлінген екі уақыт жүреді. Сонда ол барлығы қанша не жүрді? Неде? Т1 бөлінген 2 қосылған Т2 бөлінген 2. Соны көбейтем уға. Сонда мына жердегі жүрген жол сол болды. Мына жерден мына жерге дейін жүргенде. Ал мына жерден мына жерге дейін қанша жол жүреді? У көбейтілген ол мына жерде кері қайтқан кезде ол мынау кете береді былай қарай. Кері қайтып бара жатқанда ол Т2 бөлінген 2 уақыт жүреді. Ит жетіп мына жаққа. Қайтадан оны қуып жеткенге Т3-тің жартысын жүреді. Сонда ол мына жерге пока мынау мына жерге барып мына жақтан былай қайтып келгенше мына жүретін жолы у көбейтілген Т2 бөлінген 2 қосылған Т3 бөлінген, иә. Ал енді иттің жылдамдығы да тұрақты в. Бастапқы мына қашықтық бізде неге тең? Ол в жылдамдық пен Т1 бөлінген 2 в көбейтілген Т1 бөлінген 2. Мына қашықтық неге тең? Мына қашықтық. Ол В көбейтілген Т2 бөлінген 2. Мына қашықтық неге тең? Ол барғанда Т3 бөлінген 2 жүреді, В жылдамдықпен Т3 бөлінген 2 уақыт жүреді. Иә? Міне осы қашықтық. Сонда бізде мына қашықтық мына жер, мына жер. Ол біріншіден мынадан мынаны алып тастағанға тең. Мына екі аралық. Соны жазып қояйын. А керісінше мынадан мынаны алып тастағанға тең. Соны жазайын. Сонда В көбейтілген Т2 бөлінген 2 минус В көбейтілген Т1 бөлінген 2 тең У көбейтілген Т1 бөлінген 2 қосылған Т2 бөлінген 2. Екінші. Мына жерде мына қашықтықты алсақ, мына жерде ол В көбейтілген Т3 бөлінген 2 алынған, В көбейтілген Т2 бөлінген 2, иә. Мына ұзындықты алып тастасам как раз мына ұзындық шығады, иә. А ол бізде мынаған тең. Соны пайдалану. Онда ол тең болады У көбейтілген Т2 бөлінген 2 қосылған Т3 бөлінген 2. Міне осы екі теңдеуден біз есептің Т3-ті тауып аламыз. Екі теңдеу. Мына қатынастарын ала салсам, В мен В, У мен У қысқарып кетеді. Мына жерде не қалады? Былайша айтқан кезде.
T2 bölü minus T1 kalır mında. Aslında T3 minus T2 kalır. Amda V bölüngen 2, V bölüngen 2'ler nesiyle kıskarıp kete. Ama işte U, jene mına 2'ler nesiyle 2'nin jakşan sırtına çıkaram, bayağı kıskarıp kete. Şimdi T1 plus T2 aslında T2 plus T3 kalır. Sonra üstünde T1 plus T2 bölüngen T2 plus T3 diyor. Bu da şirden biz есепті шешімін тауып аламыз. Мынаны жаққа, мынаны жаққа көбейтем. Сонда T2 плюс T3 көбейтілген мынадан шығады. T2 плюс T1 T1 плюс T2 көбейтілген T3 плюс T2. O şeyin tuşları bir dakika jineyimiz. Başkalarını ikinci dakika jineyimiz. T3 kubilgen T1 plus T2 alınan T2 plus T1 bu kutu. İlkene minus T2 de plus bu kutu deken de kersince en minus bu kutu deken. Plus minus bu kutu deken. Ya, itken a minus tuş ne kadar olur, plus bu para da olur. Teyke tuş tümür bulur, basla da olur. Şimdi, anlayacakta kalada, teyke koyulgen, teyke minus tümür, anlayacaktan kere de, teyke koyulgen, tümür plus teyke kere. O yüzden tuş tüm buladı. Nerede? Teyke, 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 teyke koslat. T2 tıbırmen T2 tıbır alınan. Sonunda 2 T2 kvadrat kalır bunda. Aslında tıbırmen tıbır kıskardı. 2 T2. O kim? Tuş diyor T2 değil de. Tuş emez. Tak, nejde katı getik yaptı biz. Bunda. T2 plus tuş bu oldu. T2 plus tuş ile. Olay olsa şişetin bu sak bizde mınanda ise şama şağı da o şiden T3 diyen 2 T2 kvadrat bölümgen 2 tıbır olan. Hem de tıbır men tıbır kosa T2 men T2 jolip getirdik kersinçe. Sonunda T3 diyen T2 kvadrat bölümgen tıbır. Sandık mayan 9 mek bu oldu. Çare, çaksın. Sağ olun.